Таза Қазақстан науқандық шара емес, ол жыл соңына дейін жалғасады. Жалпы халықтық эко-челленджге айналған акцияға осы уақытқа дейін 3 миллионға жуық адам атсалысып, 1 миллион тоннадан астам қоқыс жиналған. Тұтас халықты ұйыстырған берекелі бастама туралы сарапшы пікір айдарынан біліңіздер. Қайырлы кеш көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта Аманат партиясы жастар рухы жастар қанатының байланыс басқармасының жетекшісі Нұрсәулет Сапарбаева. Қош келдіңіз. Қош көрдік, рахмет. Дәл қазір енді елімізде мынау Аманат партиясының бастамасымен Таза Қазақстан акциясы аясында мынау Таза бейсенбі жобасы жүзеге асырылып отыр. Ол енді еліміздің түкпір-түкпірінде әр апта сайын ұйымдастырылып отыр. Нәтиже қалай? Осы арқылы қанша қоқыс шығарылды елімізде? Тазалық жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Иә, таза бейсенбі бұл акциясы мемлекет басшысының таза Қазақстан жалпыұлттық акциясының жобасының аясында бастау берген болатын. Маусым айынан бастап бізде барлық аймақтарда тұрақты түрде апта сайын өтіп жатыр. Жақында ғана өткен сенбіде бізде дүниежүзілік тазалық күні болып өткен болатын. Соған орай акция өтіп, соңғы бізде көрсеткіш бойынша барлық аймақтан 7000-ға жуық қоқыс жиналды. Ол қоқыстың ішінде әрине бізде тек қана бір қаланың ішінде, сквердің ішінде емес, облыс бар, қала бар, аудан ауылдардағы, жалпы қалалардағы, өзен көлдің жағаларындағы қоқыстар қамтылған болатын. Енді демек жобаның игілігін көрсетіп отыр ғой. Осы жоба арқылы шынымен де енді жаңа қоғамда бір этика қалыптасып отыр ма, қалай ойлайсыз? Біріншіден бұл экологиялық мәдениет, экологиялық сана әр азаматтың өзінен басталады ғой. Соңғы көрсеткіштерге қарағанда әрине азаматтардың экологиялық белсенділігі артуда, олардың экологиялық мәдениеттілігі артуда деп айтуға болады. Алдағы жоспар қандай? Енді алдымызда қыс қылышын сүйретіп келіп отыр. Шаралар қалай жүзеге аспақ? Иә, әрине қыс айында бізде жалпы таза Қазақстан акциясы міндетті түрде жалғасын табатын болады. Мемлекет басшысының өзі айтқан болатын, бұл бізде бір реттік қана акция емес, жыл көлемінде тұрақты түрде өткізіліп тұратын жоба. Сондықтан да қыс мезгілінде біз өзіміздің ардагерлерді, жалғызбасты қарттарды үйлерінің аулаларын қардан тазартуға, сол сияқты түрлі акцияларға көмектесуге жоспарлап отырмыз. Нұрсәулет Сапарбаева, енді уақыт деген бізде кішкене қысқа, сондықтан да уақыт бөліп келгеніңізге мың алғыс. Құрметті көрермен, аман сау болыңыздар.